Қазақстан Канада үшін ТМД және Шығыс Еуропа елдер арасында негізгі сауда әріптесі және тұрақты серіктесі. Шетелдік сарапшылардың пікірі осындай. Қазір солтүстік америкалық мемлекет қазақ елмен тығыз қарым-қатынас орнатуға ерекше мән беріп отыр. Бұл туралы Канаданың Қазақстандағы бұрынғы елшісі Маргарет Скок арнамызға берген сұхбатында айтты. Соңғы 10 жылда Қазақстан мен Канада арасындағы қарым-қатынас жандана түсті. Маргарет Скоктың айтуынша, бүгінде қазақ елі Орталық Азияда тұрақты дамып жатқан табысты мемлекет. Елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайтудың маңызын сонау 90 жылдары түсіндім, дейді дипломат. Я помню ваш президент тогда, с самого начала. Қазақстан президенті тізгінді қолына алған күннен бастап жұмысын жүйелі әрі жемісті жүргізе бастады. Ол болашаққа дұрыс бағдар қоя білді. Тек мұнай мен газға ғана емес, сонымен қатар ауыл шаруашылығына да басымдық берді. Оның жүргізген саясатына қарап, салихалы әрі ісіне берік саясаткер деп түсіндім. Қазір Қазақстан ТМД және Шығыс Еуропа елдері арасында Канаданың басты сауда әріптесі болып саналады. Тіпті қазақ елі федералды үкімет қабылдаған жаһандық іс-қимыл жоспары деп аталатын арнайы бағдарламада бас мемлекеттердің тізіміне енгізілген. Сол сияқты Канада да Қазақстан негізгі серіктесіне айналды. Я считаю, что за последние 10 лет соңғы 10 жылда Канада мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық нығая түсті деп ойлаймын. Қазір қос тарап кез келген салада қарым-қатынас орнатуға дайын. Әсіресе саяси, экономикалық және қауіпсіздік салаларында ортақ келісім жасалып, жақсы нәтижелерге қол жетуге. Өткен 2 жылда екі жақта сауда саттық көлемі 7 миллиард доллардан асты. Ал соңғы 10 жылда Канада біздің экономикамызға 16 миллиард доллардан астам инвестиция салды. Қазір қос тарап экономикалық байланысты нығайту мақсатында ірі компаниялар мен шағын және орта бизнестің басын қосып, Қазақстан-Канада іскерлік кеңесін құруға қамданып жатыр. Асқарбек Қазанғап, Жадырай Медетбек, Арман Ижанов, 24 кезет, Канада.